бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Сәукелеттігі көркемдеу әдістері. Бүгінгі бағдарламанда біз сәукелеттігі үйренеміз. Нәрестеге ат қою, жақсы есімді қалай таңдаймыз? Дұрыс ат қоюдың баланың өміріне тигізетін пайдасы өте зор. Кітаптың арасына салатын белгі бау жасау жолы. Тастармен көмкерілген әсем сәукеле бүгінде сәнде. Мұндай әдемі шекеді жасау түкте қиын емес. Тастарды ретмен, түсімен үйлестіре білсеңіз болғаны. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгінгі бағдарламада біз сәукеле тігуді үйренеміз. Сәукеле тігу үшін бізге қазіргі керекті маталар, фетр және әртүрлі тастарды аламыз. Сәукелеге өзіміздің немізге байланысты бірнеше түрлі тастарды аламыз. Тастармен сәукелені безендіреміз. Және үкі керек, үкі аламыз. Ең алдымен адамның бас мөлшерін өлшеп аламыз да. Өлшегеннен кейін оны сәукеленің қанша бөліктен тұратынын анықтаймыз. Егер 56-55 болса, сәукелемізді бір 6-7 бөліктен құраймыз. 6 бөліктен құрап, мынау тәрізді, мынандай тәрізді лекала жасап аламыз. Ол үшін бізге қағаз керек, бастың өлшемі керек, және бастың өлшемін қанша бөлікке бөлу керек екенін анықтаймыз. 10 сантиметр болса, дәл ортасынан 2-ге бөлеміз, 5 сантиметрді аламыз. Одан жоғарғарда сәукелеміздің биіктігін анықтаймыз. Биіктігі 30 сантиметр болса, 16 сантиметрге дейін бастың биіктігін өлшейміз. Соны ақырындап сәукеле тәріздес қып өлшеп аламыз да. Соны кесіп шығамыз. Міне осындай біздің дайын лекаламыз болады. Осыны пайдалана отырып, фетрді кесеміз. Міне осындай бөлшектерден 6 бөлшек сызып алдық. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлшек. 6 бөлшек сызып алдық. Енді соны кесіп аламыз. Енді дайындап алған бөлшектерімізді бір-бірімен қосып тігеміз. Міне, екеуісін 1 сантиметр көлемінде қосып тігіп аламыз. Біреуісін қостық. Енді сөйтіп барлық бөлшектерін қосып шығамыз. Келесі бөлшегін қосамыз. Міне, жинаған сәукелеміз дайын болды. Енді әсем дейміз. Әсем деу үшін бізге қазір сәукелеге кішкене біраз оюлар салу керек. Оған кішкене дайындалған, дайын оюды пайдалансақ болады. Сонымен сыртынан жазылатын пастамен немесе маркермен сызып шығуға болады. Мысалы, оюды бастағанда керек орындарына қойып аламыз да. Маркермен ақырындап сызып шығамыз. Шетінен көрінетіндей. Ойымыз сызылды. Келесі ойды соған қарама-қарсы бетіне сызамыз. Енді бұл ойды сәукеленің тұтасымен ойылайтын болсақ, тұтасымен айландырып сызып шығамыз. Егер бір алдыңғы бөлігіне ғана оюлау керек болса, алдына ғана жасаймыз. Енді ол өзімнің, әркімнің өзінің талабына байланысты, қалауына байланысты. Қазір біз толығымен моншақталған
сәукеле жасағандықтан тұтасымен айландырып осы оюды салып шығамыз. Әртүрлі оюлар пайдалануға болады. Міне оюымыз дайын. Енді артық жерлерін алдын ала кесіп алсақ та болады. Мысалы міне кішкентай ою басталған жерін көрсетейік. Мінекей. Сол жерге сыртындағысын айландырып оюды тұтасымен көмкеріп шығу үшін мынандай сары түстес, алтын түстес моншақты пайдаланамыз. Көрінеді ғой. Сәукеленің қиын есін алады. Мінекі біз ойымыздың негізін жасадық. Енді арғарта әртүрлі тастармен әшекелейміз. Мысалы, міне біз сәукеленің түсіне байланысты тастар алдық. Мынау қоңыр күлгін түсті, ақ түсті. Және мынандай тастарымыз бар. Әртүрлі өң беріп тұрады. Осы түстермен қазір мына бір оюдың ішін әдемілеп шығамыз көмкеріп. Міне, сәукелеміз жартылай дайын. Енді орта-ортасындағы осындай қалған бөлшектерді алып тастаймыз. Ал үшін бізге кішкентай қайшы керек. Ақырындап тесіп аламыз да. Былай. Кесіп шығамыз артық жерлерін. Оюлардың ар-арасында қалған орындарын алып тастаймыз. Мінекі сәукелеміз дайын болып қалды. Бүткіл барлық оюларды тастармен толықтырып шығамыз. Және тастан бос қалған орындар, міне мынандай орындар, жаңағы өздеріңізге көрсеткендей, қайшымен ақырындап алып тастауға болады. Мүмкіндігіміз бар. Міне бұл сәукеле бізге заманауи үлгіде жасадық. Бұл сұранысқа ие қазір. Қазіргі заманда сұранысқа ие. Біздің дәстүрлі әншілеріміз, сахнамыздың әншілері көбі киеді. Ұзатуға және той-томалақтарда киіліп жатқан сәукеле. Сәукелеміздің ең жетіспей тұрған бөлшегі үкі. Үкіні, үкімен сәукелеміздің үстін әсемдейміз. Міне. Бұл сәукелені тігу, безендіру өте оңай, алайда аздаған төзім қажет. Біздің сәукелеміз дайын, сіздің де қолыңыздан келетініне сенімдіміз. Ата дәстүріміз бен асыл дініміз балаға мағынасы дұрыс, естір құлаққа жағымды көркем ат қоюға шақырады. Сондықтан балаға есім беру аса жауапты іс. Тіпті шариғатымызда әкенің үш халқының бірі жақсы ат қою болып саналады. Қазақ халқының салт-дәстүрінде бала шіретіп жерге келгеннен кейін жарық дүние есігін ашқаннан кейін оған ең бірінші ата-ананың үлкен парызы жақсы ат қою. Дұрыс ат қоюдың баланың өміріне тигізетін пайдасы өте зор. Ахмет, Мұхаммед, Мұстапа, Мәжид. Осындай көптеген аттарда жалпы Құран кәрім бойынша, хадистер бойынша алдына Әл Әбдірахман сондай сөздерді қосып айтқан. Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Сәбилерге пайғамбарлардың есімін беріңдер, және ең жақсы есімдер Абдулла және Абдурахман. Ең шыншылдары Хариш және Хамам, ал ең жеркеншілері Харып және Мурра деген болатын. Қыз бала болсын, ер бала болсын, жаңағы мынау біз қазір енді заманауи мәдениетімізге қарай ықшамдалып атырмыз, соған бейімделіп атырмыз. Мынау неше түрлі киноларды көреміз де, батысқа еліктеп, қыздарымыздың атын Диана, Айнора, тағы да неше түрлі аттарды сол шетелдегі киноларына еліктеп қойып жатамыз.
Балаға үлгерге ізгі тұлғалардың есімін беріп, олардың өмір жолымен, ізгі қасиеттерімен таныстырып, балаға айтып отырған жөн дейді Рахила апа. Жалпы ат қойғанда жаңағы қазақи аттарды қойған дұрыс. Мысалы Зейнеп, Бану, Айгерім, Ақтоты. Сондай балаға дұрыс ат қойуда үлкен атана үшін бір сынақ болып есептелінеді. Абайдың әжесі Зеренің, Тоғжанның атын қоюға болады. Баян, Жібек, Ажар. Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Әрдай мағыналы, жақсы ат қоюға шақыратын. Мұның мәнін сендер қиямет күні өз есімдеріңмен және әкелеріңнің есімдерімен шақырласыңдар. Балаға әдемі есім қойыңдар деп түсіндіретін. Ақ күміз, алтын, сол кілең. Біздің қазақ ата әжелеріміз қыз бала дүниеге келсе асыл тастардың атын қойып, соның өмірінің жарқырағанын тәуір көріп, алтын, күміс, раушан, маржан, не осындай аттарды қойған дұрыс деп ойлаймын. Кітап оқуды сүйетін жандардың назарына. Кітап оқығанда қай бетке келіп тоқтағаныңызды ұмытып, жаңылысып қала бересіз бе? Ендеше бұл әдіс сіздерге пайдалы. Бағдарламамыздың келесі санынан көретіндеріңіз. Фетр матадан заманауи сөмке тігу әдісі. Әдемі ашықат жасау үлгісі. Апамның айтқандары жақсы сөз, жанға дәру. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.